Rahmet. Sonradan жаңа кемелер өзінің الوالدة بارك المزروعي والوالدة أياغول ميرازوفا إلى المسرح. ميرازوفا المعلمة المتميزة أكثر من 50 عام تحظى باحترام كبير من قبل جميع المعلمين في هي مديرة مدرسة في مدينة الماتي وصاحبة اللقب الفخر. Қазақ халқының дәстүрі бойынша сыйлаймыз. Айгүл апайымыздың жас ұрпақты тәрбиелеудегі еңбегі өте зор. أعزاء كدليل على الاحترام الكبير للسيدة مباركة المزروعي الذي صنعته الحرفيات الكازاخيات كتذكار Nurlan Asqar'dı, hürmetli elimizden, özümüzden kelip atkan qonaqtar. Aynan tek qana Mangistau облысында емес, бүкіл біздің Қазақстан. Tek жақсылықтар болсын, халқымыз қуанышта жүрсін, айналайын. Мұнайымыз көбейе берсін. Задачи, поставленные перед вами, выполнялись на высоком уровне. Это поручение нашего президента. На вас возложена очень большая задача, поэтому и верим вам, и удачи. Спасибо Всем большое, путу под килем. Саят жасауға шақырамыз. Сіздерге барлығын өз көздеріңіз